Екінге бөлінген төрешілердің шешімі. Дегенмен де жеңіс франциялық Софиан Омиханың еншісінде, бір төреші жеңісті бізге берген. Санаталь Төлтаевқа рахмет айтамыз. Жақсы әлем чемпионатын өткізді. Енді жас боксшы болашақта әлі талай әлем чемпионатына қатысады деген ойдамыз. 21-де ғана және тек қана қатысып қоймай, алтын жүлдеге қол жеткізетін шығар деген де сенім бар. Алла Софиан Омиха болса келесі айналымда доминикалық Дела Круз, без Дела Круз және финляндиялық Аслан Хатаев арасындағы кездесудің жеңімпазымен жолығады. Міне, бұл кездесудің қайталау сәттері сіздердің назарларыңызда. Ал осы кездесуден кейін біз қайтадан А-рингіне өтеміз. Сөзсіз жеңілді, ол жеңілген жер көтереді, оны мойындауымызда қажет. Санаталь Төлтаевтың осы кездесуде қарсыласына шамасы жет.